Al. Keldim al. Aytasındar degendey. Öz korka-korka keldim şimdi. Sebebi kazirgi jastar bizdin gözümüzdeki jastar da emes. Uyan emes. Sender batırsındar. Batılsındar. Köpnesi mına jasy ulgayan adamdardı mensinbey kalasındar. Sonuçtan korka-korka degen men simbolistik aytkanım goy. Suraktarın bolsa, suraktan bastayık. Ага, студиямызга кош келдиңиз. Сизге биринчи коятын сурагым, биз сизди прозаик, драматург жана киносценарист ретинде жакшы билебиз. Жана өзүңүз согуш кездеринде өсүп өстүңүз. Осы согуш кездериндеги балалык чагыңыз өзүңүздүн болочокту өмүрүңүзгө канчалык таасир этти? Шында мен өзү бир күндөлүк дептер жазганда жазганым бар өзүм. Эгер мен Соғыстың алдыңғы жылдарында 32-ші жыл Қазақстанда ашаршылық болған ғой. Ашаршылық енді ғана өте бастаған кезде тумасам. Одан кейін соғыс басталып кетті. Соғыс кезін көрмесем, мүмкін мен жақсы жазушы болмас едім. Жай жазушы болуым мүмкін. Біздің журналист ағайындар көбі жүріп-жүріп кейін жазушы болып кететіні бар. Солардың бірі болып қалатын дедім, деп ойлаймын. Бірақ маған Алла жаратқан иеміз жақсы тағдыр берді, деп ойлаймын. Қиындық берді. Көрдім, бәрін көрдім. Мен бірінші Алматы станциясына туғанмын. Сонда кейін әкешем айтады ғой, бүкіл станцияда бір қазақ, жалғыз қазақтың үйі біз болдық. Және біздің көршіміз бір татар әйелі болды, дейді. Мен дүниеге келгенде әкем темір жол істеп жүр екен, қашып барып енді осы өте білімді адам болғанына Орынборда оқып бітірген. Бірақ атам айтыпты 29 жылы. Әйтеуір қаш, мына қазақ өзіміздің елден. Себебі қазақ заман бұзылатын болды, қазақ өзін өзі аямайды, қарақтарын. Қаш деген ғой. Сон Алматыға қашып барған. Сол жерде мен дүниеге келіппін. Енді сендерге бірінші рет айтып отырмын, кішкене қызық болсын деп. Туғанда кіп кішкентай бала болып туыппын да, өліп қалуы мүмкін болғаннан кейін жаңағы көршіміз татар әйелі айтыпты, мынау тоқта, мен сен жақын жерде бір ауыл бар, содан барып бір мынау қазақтың түлкітұмағын алып келейін. Сол түлкітұмаққа салып қойса бала аман қалады деуші еді, деп жаңағы татар кісі барып жақын жердегі бір ауылдан түлкітұмақ алып кепті. Сонан кейін мен сол түлкітұмаққа салып іліп қойыпты. 3-4 күн жаңағы мамам емізіп жүрген ғой, содан әйтеуір жылай бастаппын. Үнім шықпай келіпті, почему-то жыламай. Содан адам болып кеттік қой енді кейін. Сол мен жаңағы сұрағыма байланысты айтатыным, адамға талант, жазушыға талант қана керек емес, талантты адамдар көп болады. Жазушыға өмір оян керек. Қиындық көру керек. Қиындық, кәдімгідей қиындық көру керек. Қиындық жүр жерде жазушының қалыптасуы қиын. Бірақ осы менің қағидама бір ғана жазушы, дүние жүзіндегі ең атақты жазушы Лев Толстойдың өмір бояны қайшы келеді. Ақсүйектің баласы, өте бай болған тұқымнан, қиындық көрмеген. Бірақ оның ұтатын жері ол Қырым соғысына қатысқан. 1855-56 жылғы. Қапқаз соғысына қатысқан. Қапқазды Ресей жаулап алып жатқан кезде қатысқан. Мен ойлаймын, егер ол Қырымда болмаған болса, ол егер Қапқазда болмаған болса, бәрібір жазып шықпас еді. Сондықтан талант деген керек, өмір тағдыр да керек. Деп бір тоқтайын.
Әкім аға, Әкім Әшімов және Әкім Тарази және Бүлікбай болып үш түрлі өмір кешеді екенсіз. Осы жағын ашып айтыңызшы. Бұл да бір қызық жағдай. Мен жаңа айттым ғой, Әшім Дамылла деген кісінің немересімін. Сондықтан менің фамилиям Әшімов. Әкемнің аты Үрайдулла. Қазақтар Үртай деп кеткен. Үрайдулланың ағасы Хабибулла деген кісі болған. Бұл екеуі де Әшім атам Бұхара облысында, Өзбекстанда, Шахрисабз деген қалада өмір сүріп жүрген кезінде дүниеге келген екеуі. Кейін аттарының анандай болуы Хабибулла және Үрайдулла болуы. Енді ана кісіні Халила деп кетті, әкемді Үртай деп кетті қазақ. Кейін атам сол жерден бір келіспей қалып, біреудің қызын алып қашып Әулиеатаға келген ғой. Ол кезде Әулиеата дейді, қазіргі Тараз, Жамбыл облысы. Бір жақта біздің ана жақтағы рудың мына жақта да бір бөлігі бар екен. Бір аталар осында тұр екен. Сол ана жақтағы рудан қашып мына жаққа келіп, сол сіңген елге. Сол кезде мен дүниеге келгем. 32 жылы қатты аштық болған білесіңдер. Голощекин деген бір кісіні Сталин әдейі алып келіп, 25 жылы алып келіп, Қазақстандағы малдың бәрін қырғызып, сиырды да, қойды да, пулеметпен жылқылы атқызып, ашаршылықты ұйымдастырған қолдан. 25 жылдан жаңағы 32 жылға дейін. 7 жылдың ішінде Америкадан келген астық, бидай, ұн келеді екен сол кезде самолетпен. Соларды үйіп қойып, ауылдың қасына салдап қойып қойды екен. Келген адамды атады екен. Осындай масқара. Түрік халықтардың ішіндегі ең мықтысы, ең азулысы қазақ халқы болған. Соны Сталин білген. Сталин қорқақ адам болған. Осы халықты құтылуым керек деген ой болған болу керек. Сондықтан қазақ халқының бұрын тең жартысы деп жүрді. Мен жақында кітап таптым. Автор орыс кісі. Аты есіме түспей тұр. Үштен екісі қырылды дейді. 7.5 миллион қазақтан 2.5 миллион қазақ қалды дейді. Сондай кезде келдік. Қазақтың тағдыры қиын болды. Сондықтан мен дүниеге келе салып, мен де ашаршылықтың бір-ақ жыл кейін келдім ғой. Бірақ табы қалған менде. Жаңадан тай-тай басып келе жатқан кезімде 8 жасымда әкем соғысқа кетіп қалды. Содан кейін мамам жылап, енді қайда барамыз деп, ол кезде біз Шу ауданында тұрған екенбіз. Мойынқұм деген сапқоз бар екен. Есімде мен бір сапқоздың бір көшесінде жіпке тізіп алып, қағаздарды ұзын бір не жасап, жүгіріп жүрген есімде. Содан станцияға келдік. Қаланың Жамбыл қаласындағы Жамбыл станциясына келдік. Нағашым қолына келдік. Нағашым келіп алып кетті бір түннің ішінде. Үш баласы бар еді мамамның. Екеуін нағашым көтеріп, жүкті. Екеуін мамам көтеріп, жүкті. Біздің үйдің жүгін нағашы Саттар Еген Бірдиев деген ағам көтеріп, мен баяғы үлкен адам ретінде жаяу келдік көшіп. Сондықтан жаңағы ойыма қайтадан орылайын, тағдыры болу керек жазушы. Керемет жақсы талантты жігіттер бар қазақта. Менің де замандастарым болды. Менен кейін, әсіресе менен кейін қазгуды бітірген, журфакты бітірген азаматтар келді. 30 болып, 40 болып әдебиетке келді.
Бирок алардын ошол жери бирок болду. Тагдыры жок болду. Көргөнү жок болду. Сонтан алар сюжетти ойдон чыгарып, окуган китептеринен алып. Кээ бирөөлөр жанагы Толстойдун Войны и мирин окуп, сол сыяктуу кылып жазам деп 4 том, 5 том кылып жазды. Шолоховтун 4 томун алып жанагы оган эликтеп жазды. Бардык ишинде көгенде өзү көрмөгөндөн кийин, өзү кыйналмагандан кийин, өзү азабын тартпагандан кийин шыгармалары жасанды болуп чыкты. Мен мисалы үчүн таңертең турадым. 8 жаштар аким таңертең туруп 1,5 чакырым жердеги станцияга темир жолдун ар жагына өзү 1,5 чакырым деген асфальт жок, тротуар жок, балчык. Таңертең жана үлкөн кишилер жумушка баратындар аттап-аттап өтөтүн нелер балчыкка изи калып коёт го. А мен оган бирөөүн аттап барсам, экинчисинде балчыкка батам. Сүйтүп нанга барам. Нанда 2 саат, 3 саат турамын. Кейде кичкентай баласын деп кагып тастап, бирөөлөр зорлук жасагысы келет. Сөйөрдө туруп, бир буханка нан 5 адамга арналган. Сону алып үйгө келем. Совет үкмөтү нан беретин ал кезде, өлүп калмасын деп. Ул нанын өзү кичине шиклөө болот. Сатып отурган адам суу кошуп коет, суу куюп коет үстүнө. Жанагы менин өзүмдүн мүнөзүмдү айтайын деп отурум. Сол нандын үстүндө мындай 150 граммдай бир неси болот. Анау артыктау. Бир өзүм нан го. Сону үйгө жеткенче жанагын жемейм. Башка болбосо жеп коет деп ойлойм. Сону жемей, мамама алып келем. Сөйтүп өмүр сүрөм. Менин талантымдын көзү табигатында деп ойлойм. Өмүр баянында деп ойлойм. Ага, жакшы жазуучунун мектебине аларды ким тарбиялайды? Сурагың жакшы. Жазуучуну эч ким тарбиялайт. Жазушыны эң алдымен Алла дүйнөгө келген кезде санасына башкаларда жок бир кичкентай гана мынандай гана жарык сәуле берет деп ойлойм. Миллион адам бар. Солардын ичинде 100 миңи жазушы болгусу келет. Себеби жазушы деген энди бул булай Улай караганда экинин бири кызыгатын мамандык кой. Болгусу келетиндер өтө көп. Әсіресе журналисттердин ичинде көп. Мен бир жазганым бар, Казакстанда 30 000 журналист бар. Сонун ичинде жазушу болмаймын деп ойлойтун бирөө жок. Бәрі ойлойт жазушу болам деп. Мектеп окуучулар канча жазат? Жанагы өлөң жазат. Кабырга газетине жанагы өзү көчүрүп басат. Сонун кийин папасы мамасы айтат, ой айналайын, сен жазушу болатын болдуң го дейт. Одан кийин анау кадимги коомданат, ушатын канатым бар деп ойлойт. Бирок канат болмой калат. Жазушулук тек гана тагдырдан го деп ойлойм. Тагдыр деген сөздү мен Алла деп айтам. Берет. 770 жазушу бар Казакстанда. Мен былтыр Казахстанский правда газетинин тилчиси сурап, аким ага Казахстанда 770 жазушу бар экен. Сиз солардын канчасынчы орунда турсуз дейт. Мен айттым, 770 жазушу болса, мен 771 орундамын дейт. Мен орынга таласпайм. Орын жазушунун өзү табу керек. Жазушу орунда мен анау үчүнчүгө барып калдым азыр. Келеси жылы бир роман жазып, 4-орунга, 2-орунга
Şağamın deyitin bolsa o jazuşu emes. Jazuşu orındız deme kerek. Jazuşu kürmettiz deme kerek. Jazuşu janının mereyin izdeu kerek. Janının jañaq toğızı üçin qarın toqtıq degen bar. Jan toqtıq degen bar. Sol janın toq bolu üçin sen özümdü osağan arnağım gerek. Men studentlerime bir üyge şağırıp oturganda aittim. Özü 4 bala bitirdi bir yıl. Tabi bir 2 bala okuyum ben de. Mina kitap deyim mina. Şartısı, simay kılgan. Şartısı, ne de ora olup jatır balkonda. Osu kitaptık içine sıra men. Mınanı okudunuz mu mına? Men sonun bärin okudum. Элдеги көп томдуктар бар, нелер. Олардын баарын окудум деп айтсам, өтүрүк болот. Бирок бир том болсо да окуйм. Менин көп окуйтун казакта жазуучу жок. Онун мен үйрөнүү үчүн эмес, билүү үчүн. Жазуучунун стили бир ак ирет калыптасат өмүрүндө. Биринчи аңгемеси калай жазылды, солай. Жакында бизде бир мугалим, айыл киси, атнатпай койду. Менин эң алгачкы 1956 жыл жазган аңгемем табылып кетти. Өзүм унутуп калган мындай аңгемем бар экен. Мемлекеттик архивден табылып. Окуп карасам, казыркы стилим. Алай дедим. Осы казыркы акимдин Tarazi bu bir gün akım. O kızda akıyım aşıyım hep kol koyup. Demek stil degen o yazışının özü, minez kolu. Sanası, sezimi soğan baylanıştı. Şuğurtup yazatın yazışları da var. Oo, katrat. Onlara kızıgam ben kadınlığı. Öbürünce ütüp yazalmayayım. Мен көріп отырып жазам керек. Көріп қазымна, әр адамның өзінің басында кинотеатры бар, экраны бар. Сендерде де бар. Оқып отырған кезде білімің нашарлау болса, сенің анау түсіріп отырған фильмің нашар болып шығады. Сен білімді көп оқыған адам болсаң, сенің басыңда анау кітапты. Толстойды оқып отырғанда сен өзің ойнатып отырасың актерлеріңді. Мен де сондай адам. Оқып отырып, уже миымда жаңағы бары суреттеп отырады. Сендерге де оқыған кезде асықпау ақыл айтамын. Аспаңдар. Бір бетті қайталап оқыңдар. Екі рет оқыңдар. Үш рет оқыңдар. Осы кісі не айтқысы келді? Не ойымен жазды? Деп судыратып, оқиғасын іздеп, оқуана жерін бір оқып, мен жерім жоқ, ақыр өлді деген жерге дейін оқып, сүйді деген жерге дегенде бір тоқтап, ой, әйтеуір сүйді ғой мынау. Қараңғы түнет, ақырын ғана бетінен сүйіп алды. Десе, ох, бір демалып алды. Енді бұл не болар екен ары қарай? Екеуі ажыраса ма, ажыраспай ма? Үйлене ма? Деп тағы оқисың. Одан кейін ол үйленсе, уф, үйленді ғой деп өзің үйленгендей, өзің күйеуге шыққанда тағы бір деп аласың. Оның барлығы мынау шын мәнінде әдебиет кинодан да театрдан да оқырманға жақын. Себебі сен кино көріп отырғанда амал жоқ, ана киноны көресің. Театрға барғанда амал жоқ, ана артисті көресің. Сенің рөліңді ойнап жүр. Ал әдебиетті оқыған кезде, әсіресе прозаны оқыған кезде, сен өзің сол киноны түсіріп отырасың санаңда. Өзің ана актерді табасың, санаңда таныс. Мына жаңағы маған сұрақ қойған қызды, мынау бүгін көрген жігіттер біреу елестетеді дағы, аха, мен жаңағы осындай қыз, немесе анау оның артында отырған қыз. Сондай анау қыз болса, менің жарым дейді да,
Жаңағын өзі ойнатады ғой. Немесе қыз бала айтады, анау сұрақ қойған жігіттің бойы ұзын екен. Анау, маған сол бойы ұзын жігіт ништяк болып қалды. Осындай болсын дейді тағы. Романды басын аяғына дейін өзі қайтадан экранына, көңіл экранына, сана экранына ойнап шығады. Мүмкіндік береді прозаның бір жақсылығы. Жалпы режиссер фильмнің қаңқасын тұрғызған кезде сценаристтің бойына қан жүгіретін маман деп атаймыз. Қазіргі таңда қаншалықты білікті мамандар елімізде қолға алынуда және сценарист кім болу тиіс? Сен кешір мен әрине. Сұрағыңда бір кемшілік бар екен. Ең алдымен автор қаңқасын жасайды. Сол қаңқаға ет бітіретін режиссер. Мен актер. Өзі кино деген үш саладан тұрады. Ең алдымен мен әлі кейде күлдіру үшін кәлла деймін басты, адамның басын. Енді оның атамның Өзбекстанда туғаны бар. Сондықтан әр кәллада бір қиял дейді өзбек. Алдымен адамның қалласында, санасында болады, ой келеді. Бір естіген оқиғасы, көрген оқиғасы, апырай, шіркінай, соны жазуым керек дейді. Біраз ойдан жүреді, содан кейін барып, ол жазады. Менің «Құйрық жұлдызы» деген романым бар. Сол романның оқиғасын мен Жамбыл облысында көрдім өз көзіммен. Қалихан Сқақов деген досым бар еді, осы былтыр дүниеден өтіп кетті, жарықтық. Екеуміз соның машинасымен дырылдатып Таразға барғанбыз, сол жерде қонақ болып. Мінезі менен гөрі шапшаң еді Қалиханның. Түнде отырды айтты, кеттік Алматыға деді. Ей, не қуып барады? Қонайық мына, жақсы қонақ отырмыз. Жоқ, көкі кетті, бірден мойына түсіп кеттім әйтеуір. Жарайды деп шықтық. Содан жарты жылға келгенде, Луговойдан өткенде, Жаңа Тұрмыс деген қалқозға, сонда Жахангер деген досым үйіне бұрылдық, таң атып кеткен кез, сәске кезінде. Біз бұрыла берген кезде бір от лап ете қалды. Аппақ от. Лап ете қалды да, от жүгірді. Оттың жүгіру деген сұмдық қой енді оқиға. Таң қалдым. Ән деп сөйдеуім қалиқын көрмеп жаңағын. Ой, көкі қойш, сен фантазиорсың деді. Жарайтын. Келдік, жаңа жаңхан келді, оятып алып, тепкілеп. Оятып алып, менің досым еді. Әйелін тепкілеп, оятып алып, давай шай. Давай коньяк әкел. Коньягы бар екен жарықтықтарын. Отырдық. Сен сәске кезінде бір мұғалім кіріп келді үйге, әлгі үйге. Жахангер деген досыма. Жахангерге айтты, біздің кім екеніміз қайдамызсың ол? Екі қара, мынадай қара жігіт отыр, анау өзі. 2 метр биік, 2 метр 10 сантиметр. Жахангер, үлкен. Мектепте оқып жүргенде ол стройдың басында тұрады, мен ең аяғында тұрады. Жаха бәленшенің келіні өзін өзгертіп жіберді деді. Ойбай оғлым не бәле боп қапты деді. Жап жақсы бәле еді ғой деді. Солай боп қапты аға деді. Сонымен іштеңе енді білмейтін адамбыз. Ойыма сап ете қалды бағанағы таңертеңгі аппақ жалын сол екен ғой деп. Көргенімді айтқам жоқ жақын керек. Содан 2 жыл өткеннен кейін Кеген ауданда тағы бір әйел өзін өртепті деген газеттің кішкентай ғана. Мақала шығып, жеңіл жазды. Сон ой келді. Егер осы әйелдің өлімін жазсам, және мұсылман дінде өзін өзі өлтірген адам харам. Ол бірден
tuzakka kettedi, deyip sanaladı. Men oyladım, eğer osu ayel turalı, eki görgün örtümdükü, jazsam, jäne okurman, menin sol şıgarmamdı okugandan keyin, menin jağıma şıksa, avtırdı, meni boktamasa. Onda men nağız jazuşum. Son, yana aytım o, 2 yıldan keyin jazıla bastadı. Özün özü örtögen. Okuyganı men rast bolsun dep, şın bolsun dep, ädeye Taşkenttin tübündegi bir kazak ağılı ötetin okup jazdım. O kezde Özbekistan'da öte özün özü örtögen ayeldir köp boldu. Şimkent oblysında da on şakta ayel özün özü örtögen jiberdi. Sodan aldığında men romanımda oğustuk de. Now tünnin qatal jeğinde, tärtiptin qatal jeğinde ömür süretin bir ayelin obrazını alıp yazıp çıktım. 56 gündün içinde yazdım. Men özü 2 yıl, 3 yıl jürüwi mümkin. Bizde bana miydin içinde. Separatorga ne tüt koyğanday sonra kaymak çıkıp kerek bo. Sonra jürüp sonra keyin al taptım degen kezde Ayşe'ye karamayım. 56 de jazıp çıktım. Kazırgı kinogerler kassalık film tüsürüge kumar. Buğan ne deysiz? Endi özü birbirlerinin köngülün kaldırgım kemeydi keyde basın bize salam, arkasından kağa salam. Bırak televideniye degen film degendir de Resey'din filmleri ben moyundayım. Olar. Televizyonlu film olsa da öte büyük derecede kötülük kadar. Alın bizim özümüzden kazakenin telefilmlerin ben moyundamayım. 150 seriyalık film oldu. 300 seriyalık film oldu. 47 seriyalık film oldu. Aldımda jariyalap 150'ye yetkisem de basta bir jigit 30 seriyada toqtaq baldı. Bulardın bärine bir ortak närse özü körmegen, özü sezbegen, özü kıynalmagan takırıp dala salat da sonun sonuna tüsüp beret. Әлігі фильмді көресің, 26 минут жүрет. Келесі күні тағы сол. Мен бұны орыс газетінде айттым. Анасы, мен қызы әңгімелесіп тұрады. Сөйлесет. Үйіне бір қонақ кіріп келеді. Олармен сөйлесет. Бітеді сонан кейін. Келесі күні тағы да сол. Қызы келеді. Ой, мамышка, мен бүгін бір жігітті көрдім. Қашқа қалмайды. Ай, ол қандай екен дейді, ол бұлай екен дейді, ана айтады, ана оны бұлай дейді, бұлай дейді. Сонымен 26 минут өтті, бітеді. Ен келесі күн ана айтады, ай, кешегі жігітті көріп қалдым, үш сөті маған ұнамай қалдым, мамышқа. Маған қайтады, ана біреуді көріп қалып едім, солынақ қалып дейді, тағы да талқылайды. Сонымен 150 серия өтеді, не оқиға жақ. Әлгі серияларды жазған 18 жаста орыс бала мектепті жаңа бітірген бала екен. Біздің сценаристімізді жаңаны көрсетті. Ол айтты, сонда қалай жазасың сценарийді деді анаған. Өйтті, мен келем, отырамын, сонымен жарты сағатта жазып беріп кетем деді. Ей, мен әкім Тарази, 82 келемін. Әкім Тарази, бір шығарма жазу үшін үш ай, төрт ай, бес ай, алты ай толғанатын болсам. Содан кейін қиналатын болсам жаза алмай. Сөйтіп жазатын болсам, оған екі жыл кететін болса,
Мен ақымақпын ба сонда? Анау жарты сағатта жазып кететін бала ақылды ма? Телефильмді осылай оңай деп қарау, ол күнә. Енді мен өзі сіздер шақырғаннан кейін келдім. Соңғы жыл кезде көп бара бермеймін мұндайға. Бір жылдай болды хабарменен, хабардың хабарына келмегеніме. Бір жағынан өкініп тұрған жоқпын, сендермен танысқаныма ризамын. Әрқайсыңа мен бақыт тілеймін ең алдымен. Бақытты болу үшін жаның таза болу керек. Алла жаны таза адамға береді. Ниеті бұзық адамға беруі мүмкін. Бірақ ол баянды болмайды. Жаңағы не ұрла бірдеңе көрініп қалады, не сотталып кетеді. Өзі зорлықпен келген, ұрлықпен келген дүниенің аяғы да солай болады. Жандарың таза болсын айналайын. Жандарың таза болса да жаман болмайсыңдар. Қатарда жүрсең, біреуден артық, біреуден кем жүре беріңдер. Қиналмаңдар. Келеді өзі. Жаратқан иеміз бәріне берем деген адамына береді. Жан таза адамына береді. Пиғылы таза адамға береді. Көргенді көсегелі адамға береді. Үлкенді сыйлайтын жасқа береді. Жастарды қорламайтын үлкенге береді. Осымен бүгін кездесуіміз тамам болсын. Табыс тілеймін. Өкінбейтін шығарсыңдар деп ойлаймын. Менімен кездескендеріңе. Солай болсын.